20-шы ғасырдың басында қазақ үшін қиын кезең басталды. Қазақ ұлтының өмір сүруінің өзі проблемаға айналды деп жазды Ахмет Байтұрсынов. Осы кезеңде ұлт зиялылары бірігіп, алаш ұйымын құрып, ел бітімдігі үшін өз күресін бастады. Көзіңді аш, оян қазақ көтер басты. Өткізбей қараңғыда бекер жасты. Жер кетті, дін нашарлап халғарам боп, қазағым енді жату жарамасты деп, Міржақып Дулатұлы жырлағандай, алаш ордалықтар жаңа құрылып жатқан большевиктер өкіметімен жер, шекара мәселесін шешу ең үлкен мақсат болды. 1920 жылы жер, шекара тағы басқа мәселелер бойынша Әлихан Бөкейханов бастаған 15 алаш орда мүшелері Мәскеуге сапарға шықты. Қызыл Кремльге Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Әлімхан Ермеков ең бірінші рет Ленинмен жолықты. Сәлем беруіне қарамастан, қызылдардың көсемі оларды суық қарсы алды. Қазақтарға селқос қараған Ленин өзінің нөкерлеріне «калмықтар келді» деп кекетіп ежелгі славян тілінде сөз тастағанда, Әлихан да сол тілде жауап берді. Ленин Әлихан ағамызға неміс тілінде сұрақ қойғанда, Бөкейханов оған неміс тілінде жауап қайтарды. Осы кездесуде Ленин мен Әлихан Бөкейханов 9 тілде сөйлескенде кеңес басшылар таңырқап қалған. Әлихан Бөкейхановтың білімі Лениннен де жоғары екенін байқаған Әлімхан Ермеков Ахмет Байтұрсыновтың қолын қысып өз ризашылығын білдірді. Жер мәселесін қорғау процесінде баяндама оқыған Әлімхан Ермеков нақты деректерге сүйене отырып экспедиция құжаттары арқылы ғылыми түрде қорғады. 1920 жылдың 10 тамызында басталған пікір талас бірнеше күнге созылды. Ең қиын мәселе Сырдария, Семей, Ақмола, Торғай, Орал, Астрахан, Ферғана, Самарқан губернияларында тұратын қазақтар 54% құрайтынын дәлелдеді. Баяндамашы Әлімхан Ермековтың дәлелі бойынша қазақ жерінің көлемі 3.146.922 квадрат километр кіргізді. Осындай пікір таласты естіген Ленин 12-14, 18-19 тамыздағы комиссия отырысында өз қатыса бастады. Әлімхан Ермеков ата-бабамыздан қалған мұра жерді қорғау үшін барын салды. Сталиннің бір сұрағында 5,5 миллион аз қазаққа осынша жер не керек деген сұрағына мал шаруашылығы үшін ауқымды жер талап ететінін айтты. Ол туралы Ахмет Байтұрсынов былай деген: «Егер қазақ отырықшы болғанда кісі басына 10 десятина жер үлестет, көшпенділіктің арқасында ұланғайыр жеріне ел кетет деген дәл келіп отыр. Ең үлкен ауыртпалықты иығымен қазақ елі үшін көтерген Әлихан Бөкейханов 54 жаста, Ахмет Байтұрсынов 47 жаста, Әлімхан Ермеков 29 жаста еді. 1920 жылы 24 тамызда Әлімхан Ермеков шекара мәселесін толық дәлелдеп, мәселені шешіп, қуанышпен шыққан кезде Әлихан Бөкейханов Ленинге қайта кіріп, бұл мәселеге тезірек бұйрық шығаруын талап етті деп жазады тарихшы ғалым Тұрсын Жұртбай. 26 тамызда қазақ автономиясының шекара жерлерін бекіту туралы заңы күшіне еніп, ақпарат беттеріне басылып шықты. Алаш қайраткерлерінің ел үшін жасаған ең үлкен жеңіс еді. 1922 жылы Атырау өңірі мен солтүстік қазақтың жерлерін алып қалу да оңайға түспеді. Сұлтан Махмұт Торайғыров айтқандай, қараңғы қазақ көгіне үрмелеп шығып кім болам, қараңғылықтың кегіне кім болмағанда кім болам деп жырлағандай, Әлихан Бөкейханов бастаған алаш қайраткерлерінің қазақ халқы үшін еңбектері ерен. Осындай талқыдан кейін қызыл үкіметтің көсемі тісін қайрап, мыналарды бағындыру оңайға түспейді деген екен. 1929 жылы 2 маусымда Әлихан Бөкейхановтан бастап, алаш зиялыларын қамауға алып, 1937 жылы атыла бастады. Жер шекара мәселесін алаш қайраткерлері шешкеніне 100 жыл толып отыр. Бұл күн ел үшін ең үлкен мейрам болып тойлану керек. Жинақтап ықшамдаған Бауыржан Сатыбалдыұлы.